Еліміздің басты ақпараттық арнасы тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Олимпиада чемпионы Елдос Сметовті туған жері той жасап күтіп жатыр. Тараздың шығыс қақпасынан туған туыстары және жанкүйерлері қарсы алды. Олардың арасында әріптесі Мерей Байетте болды. Қазір ол орталық стадионнан хабар таратуға әзір. Мерей, қайырлы кеш. Тараз жұртының олимпиада чемпионына деген ықыласы қалай? Халықтың қарасы көп пе? Қайырлы кеш Астана, арма ардақты ағайын, қазір Таразда той болып жатыр десек артық айтқанымыз емес. 10,000 тұрғын мына орталық стадионға жиналып, қазір өз чемпионын құттықтауға, қолдауға арнай келген солардың біреуінен сұхбат алсақ, есіміңіз кім? Есім Досжан болады. Отбасыңызбен келдіңіз бе? Әрине, аға, бүгін Тараз қаласында үлкен той болып жатыр. Елдос бауырымыз олимпиададан алтын медаль алып келіп отыр. Соған жанұямызбен қолдау көрсету үшін келдік. Қазақтың жігіттері жасасын. Алдағы уақытта жігіттердің бәрі сол Елдос Сметов сияқты болсын. Иә, көп рахмет. Иә, стадиондағы атмосфера өте керемет. Жалпы Елдос Сметовті жақындары, туыстары және жергілікті билік өкілдері шығыс қақпадан күтіп алған болатын, одан кейін автокөлік шеруімен осы стадионға алып келді. Ал мұнда облыс басшылығы олимпиада чемпионына 5 бөлмелі пәтер берсе, ал оның жеке бапкері Ғалымжан Шылгелдиевке 2 бөлмелі пәтерді сыйға тартты. Сыйлықтың соңы ол ғана емес, ол олимпиада чемпиондарына бір-бір көлікпен атады, былай айтқанда. Жалпы бұған дейін елімізде Елдос чемпион болғалы сыйлық берушілер көп болып жатыр ғой. Жалпы қазақта күріштің арқасында күрмек су ішеді деген сөз бар ғой. Соның рас екеніне көз жеткізіп жатырмын. Себебі бұған дейін Елдос тұрған көшеде тас жол, яғни асфальт жоқ болатын. Облыс билігі сол 1-2 күнде демеушілер тауып, сол көшеге асфальт төсеп берді. Жалпы қазір халықтың ықыласы чемпионға деген өте керемет, чемпионда мәз. Жалпы қазір орталық стадионда эстрада жұлдыздарының, әртістерінің қатысуымен концерттік іс-шара өтіп жатыр. Айта кетейін, Елдос Сметов қазірдің өзінде қазақ спортының тарихында аты алтын әріппен жазылды. Себеп ол олимпиаданың 3 жүлдесінде еленген елдегі жалғыз дзюдошы. Студия, мендегі ақпарат осы, сөз тізгіні өздеріңізде. Рахмет. Дәл қазір бізге сол жақтағы атмосфераны жеткізген Мерей Байет болатын. Ал біз жалғастырамыз.